Ya bu mektepterde sapalı edip salmasa saldarı kıyın. Türkistan oblısının 7 qazına ağılındağı mektep apattı dep tanıldı. Bilim uyasının paydalanuğa berilgen bir jıldan keyinak kabırgaları jarıla bastaptı. Irgetası otırgan son 2 jılda burun ğimarattın bir bölügün jaup tastağan. Soğan qaramastan audandık bilim bölümü buyıl da osı mektepte bala oqtamız dep otır. Qazırgı jağdayın öngördegi tilşimiz Aynur Akbayeva görüp keldi. Мен мына жерден бастап, булай жабылганга булай. Ул отырганда асат түрмен. Эң кийин мына бөлмөдө өстөп, мына чашылгандар аз. Абылхан Қастеев атындағы орта мектебі 10 жыл бұрын салынған. Солай бола тұра 250 бала оқитын білім ұясында қабырғалар сөгіліп, еден ортасында шөге бастапты. Мердігер мекеменің жұмысшылары жарықтарды құрылыста қолданылатын көбікпен бітеп әлек. Қауіпті болған соң мектептің бір бөлігі 2 жыл бұрын жабылған. Балалар ғимараттың екінші жартысында ғана оқыған. Құрылыс компанияның өкілдерін жылда шақыртамыз дейді. Фундамент жарты метрге отырды ғой. Енді мынағы бар, мынағы бар, мен өзі ішінде жүрмін де. Қорқатындай болып отырмын. Қабырғалар су бит жарылып отыр, сөгіліп. Ол бір жерін жамасақ, екінші жері кетіп отыр. Өрді жамасак басқа жағы кетеді. Кебір бөлмеге барсаңыз көп ашылып кеткен. Осынша ашылғандарын кетті. Ауыл ақсақалы Нұрғозы Мәмбетов осы мектеп қалай салынғанын толық көрген. Айтуынша іргетасы да қабырғасы да талапқа сай қаланбаған. Төбесінің бәрі уже пәскеріп салбырап түсі бар отырған. Бүгінде мектептің есіктері де жабылмайды. Жаңбыр жауса төбесінен су ағады. Соның салдарынан бөлмелердің қабырғалары көгеріп, кафельдері түсіп жатыр. Katlavandı sağın gezide temir yolda şebin dedim başka dedim nokul toprak toprağımın beton sütonumun o katlavanga töktü. Mana yerde fundament yok aslında. Bun dev dev kol satıp istegende ortada ana çartı kıştan ör çıkasan. Mana fundamenti kuyup atkanda da arasına o şem armaturan kim saldı? Саған жеріне салды, самаған жеріне қалды. Биыл мектеп басшылығы техникалық сараптама жасатқан. Мамандар мектепті апатты деп танып, сүру керек деген қорытынды беріпті. Соған қарамастан бұл жерде балалар биыл да білім алмақ. Осы алынған 2022 жылғы шілде айында алынған техникалық қорытындыда бұл мектептің апатты жағдайда деп таныды дағыны, жөндеу жұмыстарын өте көп қаржы кететіндігі. Және соған орай оны апатты жағдайда деп тану туралы шешім қабылданған. Мердігер тарапынан қазіргі жөндеу жұмыстары аяқталған жағдайда мектепке біз оқытатын боламыз. Осы мектептің құрылысын жүргізген мердігер компания биыл Мақтарал мен Жетісай аудандарында тағы 7 мемлекеттік нысан салып жатыр. Оның үшеуі мектеп. Ал жеті қазына ауылындағы ата-аналар болса, апатты мектепке балаларын жіберуге үрейленіп отыр. Көрші ауылдарға барып оқыса да қауіпсіз жерде білім алғандарын қалайды. Айнұр Ақбаева, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан.